Мемлекет басшысы өз жолдауында мемлекеттік құрылымдардың кәсіпкерлік қызметке кез келген заңсыз араласуы, бизнесмендердің жұмысына кедергі жасау мемлекетке қарсы ауыр қылмыс ретінде қабылдануы тиіс екенін атап өтті. Осы ретте прокуратура органдары кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп, бизнес субъектілерінің қатысуымен бірқатар жобаны іске асырды. 2021 жылы 12 қоғамдық кеңес өткізілді, 16 проблемалық мәселе қаралды. Сондай-ақ облыс прокуратурасында кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау бойынша мобильді топ жұмыс істейді. 2021 жылда мобильдік топтарға кәсіпкерлердің құқықтарын бұзу туралы 79 сигнал келіп түсті. Оның ішінде тексеру нәтижелер бойынша 33-і расталды, 14-і бойынша түсініктемелер берілді. Келіп түскен дабылдар бойынша заңсыз әрекеттердің жолын кесу және кәсіпкерліктердің құқықтарын қорғау мақсатында 24 қадағалау акция енгізілді, 15 тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды, 6 тексеру күші жойылды, жоспарланған 7 тексеру заңсыз емес деп танылды. Нәтижесінде 3605-тен астам бизнес субъектілерінің құқықтары қорғалды. Сондай-ақ жыл басынан мобильді топтарға 11 сигнал келіп түскен атап өткен жөн. Соның үшеуі расталып, төртеуі бойынша түсініктеме берілді. Кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау аясында 9 қадағалау акция енгізілді. 2 тұлға жауапкершілікке тартылды. Бизнес құқығын бұзған 5 заңсыз тексеру және жергілікті атқарушы органдардың 2 акциясы анықталды.